Бүгін Иранның ядролық бағдарламасы бойынша нүкте қойылатын күн. Сол себепті Швейцарияда түні бойы осы мәселеге байланысты келіссөздер жүргізілді. Себебі ресми Тегеран мен алып-алтылық наурыздың 31-і күні ортақ шешімге келу керек болатын. Лозанна қаласында өтіп жатқан кездесудің қорытындылары бүгін жария етілуі тиіс. Әзірге Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты 5 мүшесі мен Германия және Иранның арасындағы талқылауларға байланысты ешқандай мәлімет жария етіліп жатқан жоқ. Өйткені халықаралық мамандар маңызды шараға байланысты қандай да бір арандатушылықтың туындауына жол бергісі келмейтінін жеткізді.